шектеп қойсаң адам айта алмай қалады. Хорошо, қысқартып аламыз. Енді алғыс айту мерекесі дейтін бұл жаңа заманымыздың егеменді ел болғаннан кейінгі ескерілуі үлкен. Өзімізге зұлмат кездер болды ғой. Сол кездерде қаншама халықтар Шығыстан, Корей, Батыстан, Кавказдар, неміс халықтың сан алуан түрлері келді. Тіпті қоржынды үйіміздің бір бөлмесін соларға бердік, бөліп бердік. Ал енді ол адами қасиеттің бір жоғарғы шебі деп ойлаймын. Өйткені шүкірлік жарлық алған Аллаға мың дейді. Көрсін халқым рахатын нұр заманның дейді. Аянбай еңбек еткен халқымызға бар байлығы, еңбегі жанады. Сол өзіміз қатарлы оларды жақсы еңбек етіп жатыр. Енді ассамблея деген бұл өз жаңалық, басқа мемлекеттерде жоқ бұл. Өйткені бұл қазіргі саясатымызда елбасымыздың басқарып отырған мына іс шараларының барлығы бейбітшілік. Бейбітшілік деген ол өзі бұл бейбітшілік деген адамның өміріндегі ең жұмақ десе де болады. Өйткені барлық арманың бейбітшілікте орындалады. Еткен еңбегіңде бейбітшілікте жанады. Ететін еңбегіңде достығың да, бір-біріңмен араласуың да бейбітшілік кезінде болады. Құдай өзі сақтасын, жер қозғалып, соғыс басталып кететін болса, бұның бірі де қалмасын, халықтың тоз-тоз шығып кетеді. Сондықтан біз бұл бейбітшілігімізді, бұл достығымызды біз құрметтеуіміз керек, бағалауымыз керек. Кейде қорқамыз, ойымызға әр нәрсе келеді, осы күнімізге зар болып қалмайық деген кездерде болады. Артық айтып, не керегі бар бұл мейрамның дейтіндерде болады, іштарлығы жасап. Мейрам көп дегендерде айтып жүр, оның аржағы жақсы ниет емес. Оның барлығы бейбітшіліктің арқасы, мемлекетіміздің саясатының арқасы. Осыншама бізде қаншама халықтар тұрады. Барлығының ой өрісі, бірлігі, тірлігі осы Қазақстанның гүлденуі. Қазақ мемлекетінің зор, мықты, өнерлі де, ұламасы да көп, мықты мемлекет болуға еңбек сіңіріп жатқан тату тәтті еліміз. Осының өмірі ұзағынан болсын дегім келеді. Жаңағы қазағым, қалың елім, қар ормандай, көрдің талай азабын, табиғаттың, тәңірдің жазғанын көрдік. Енді мінде егеменді ел болдық. Жеттің күткен арманыңа, жан жағыңа қараса, достық, береке, жарқырайды, көз алдыңмен жан жағыңа деген. Мен халықтың осы жақсылық қасиеттері аузыңа дәл, ойыңа дәл осылай кеп тұрады. Көп кешікпей, көктемде келіп қалар, жайнатып, жарқыратып, нұрын жауар. Күмбірлеген көк аспан құдіреті жатқандайын жақсылықтан беріп қабар дейді. Бұл енді Наурыз жақсылықтың тағы бір жарқырап, келіп халықтың достығын да, байлығын да, бір-біріне деген татулығын да ерекше көрсететін мезгіл, ерекше көрсететін жақсылық деп ойлаймын.